Армысыздар, құрметтілі көрімендер, бүгін біз ұлт пен ұрық бағдарламасының кезекті қарында ағырпақтың парыз туралы әңгіме қозғайтын боламыз. Бүгінгі қонағымыз Қазақстан журналистер одағының мүшесі, Қаратал ауданының құрметті азаматы, қаламгер Ғабдул Сәбит Үсіпов. Студияда Ахмет Кендірбекұлы. Иә, арнамызға қош келдіңіз. Бәрекелді. Көңіл күйіңіз қалай? Көңіл күй өте жақсы. Мына әлемнің екінші ұстазы аталатын Әбу Насыр әл-Фараби бабамыздың 1150 жылдық тойы, сол сияқты Қазақтың ұлттық ойшылы, біздің ұстазымыз Абай Құнанбаев бабамыздың 175 жылдық тойы қарсаңында осы студияға сәрсенбінің сәтінде шақырып, қонақ қылып отырған менің көңіл күйім қалайша көктем, қалайша қош болмас. Рахмет, рахмет көп-көп. Ғабеке, мынау қазақ баласын ат бергенде, есім бергенде керемет ойланып толғанады ғой. Жалпы өз өмірде. Иә. Белгі бір ырыммен байланыстырады, немесе бір үлкен кісілерге, бір тұлғаларға ат қойдырады деген сияқты. Мына сіздің есіміңізде екі кісінің есімі жүр. Ғабдул Сәбит деген. Бұл өзі қалай қойылған ат, қалай түсінуге болады? Енді сәл әріден қозғасақ, менің анам өзі татардың қызы, Қазанның татарының. Маған есім бергенде, маған ғана емес, ең үлкеніміз Ғабдул Ғабит деп, төртінші баласы маған Ғабдул Сәбит деп ат қойған екен. Ал енді сол сақтап қойған екен. Ғабдул деген сөздің мағынасы, түрік татар тілінен аударғанда Алланың сенімді құлы деген мағына береді екен. Ал енді Сәбит деген аты қайтпас сенімді қайсар деген мағына береді екен. Сонда менің екі есімімде құдіретті болып тұрған Алланың қайтпас сенімді құлы болып шығады екен. Жақсы. Мынау есіміңізге сай өзі де сол қайтпай қайсар болып келе жатсыз ғой, тағдырыңызға да қайсар болып. Міне сіздің енді негізгі мамандығыңыз құрылысшы екен. Құрылысында түбін түсірген екенсіз, жай қатардағы құрылысшыдан сол құрылысшылардың басшысы дәрежесіне көтерілгенсіз, ол да бір кәсіпті меңгергеннің бір сыры болар деп өзім ойлаймын. Ал жалпы мынау қаламгерлікке қалай келдіңіз? Ал енді осы Талдықорған қаласында сиесту тресінің ПМК 2015 құрылыс мекемесінде істеп жүрдім. КПД деген ірі панельді үй құрылыс зауытын салып жатырмыз сол кезде. Осы өз өзімнен қаламға қолым тартып жазғым келді де тұрды. Бірдеңе не жазатынымды өзім де білмеймін. Қанша ол кезде қанша жаста едіңіз? Ол кезде 38 жастамын. 38 жастамын. Енді Абайда 40 жасында бастаған ғой. Сіз Абайдан 2 жыл бұрын бастапсыз. Иә. Осы жерде тағы айта кететін нәрсе, жаңа құрылыста зауыт салып бітіріп сол КПД зауытында істеп жүрген кезімізде мына жаңағы сол кезде Лениннің туған күні 22 сәуірде коммунистік сенбілік өткізетін тәртіп бар еді ғой. Сол коммунистік сенбіліктен кейін соңғы күн түнінде өзімнің бригадам туралы бір сенбілікте өткізген жұмыстар туралы түні бойы шимайлап отырып бір жарым парақтай ғана мақала жазған болдым. Соны алып ертеңінде ол кезде қазіргі Жетісу оның алдында жерек болды. Одан бұрын октябрь туы болатын совет кезінде. Сол бардым, менің сенген адам Қанат Асқаров деген қайраткер досым еді. Ол кісі бірақ жоқ екен. Сол жерде дәлізді аралап келе жатсам, маңдайшасында құрылыс транспорт байланыс бөлімі деген жазу бар, ескек көзім түсіп соны жасқаны аштым. Ашып кіріп едім, ішінде орта бойлы көзәйнек киген бір өңі жылышырай беріп тұрған азаматты көріп, мен осындай Ғабдул Сәбит деген құрылысшы едім деп танысып, ол орындық беріп соған отырып жаңа КПТ заводынан сенбілік туралы мақала әкеліп едім деп қолын ұстаттым. Сонда Кемел Құсайынов деген азамат сол жаңағы бөлім басшысы екен.
Кемелим мен кагазыма шыкырып узак отурып, окуп отур. Ар жагында мен коркуп отурмун, ойпурмай мынау жарамайды деп айтты. Жарамайды, жарамайды мынау деп кайтарып береме деп. Жок, бир вакытта үзүктүрүп барып, саке мына жазганыңыз менин тажрыйбаңыз жок экенин көрүнүп тур. Бирок сиздин каламгерликке икемиңиз бар экенин көрүнүп тур деп бир аз акыл кеңештерин айтып, көбүрөөк газет журнал окуңуз деп сөйтүп нени жазамыз, чыгарамыз, жазып туруңуз деп мени чыгарып салды. Энди сол осунун алдында гана осы жаңа курулушта кара жумуш деп жүргөндө сол басында жаз кезден жаздык мастык деп окууга анча мен бермей жүргөн сол Талдыкорган қаласындағы курулуш техникумуна кечки бөлүмүнө окууга түшүп сону окуп жүрдүм. Әрине күндүз ауыр жумуста жүрүп кечке апыл кылып болгон жастымда машине да жок, автобуспен тепеңдеп үйгө келип бир эки кичине чайды асыгышып кайда китабымды колтоп техникумга барып окуу кайбир оңой чарба. Талай кыз жигиттер бир 5-6 айдан кийин, кээбирөө өтүп 1 жылдан кийин таштап кетип жатты. Содон 1986 жылы азаматтык өндүрүштүк курулуш мамандыгы боюнча осы техникумду бүтүрүп алдым. Дұрыс. Энди ал курулушту жаңа айттык кой, курулуштун энди майын чаккан адам экенсиз. Мына әдебиетте айтып отурганын жанагы ким жанагы Назар Ақын айтты кой сизде энди. Мына гир бар, спорт бар, басқасы менен катар сизде акындык дары не бар деп. Сол бир өлөңүздү окуп берсеңиз азыр. Бир өлөңдү энди сосо китептериңиз көп экен, токтолабыз ар кайсына бөлөп. Таркарма, айтар болсам жүрөк шери, не көрмөгөн казагымдын байтак жери, кан састып, ойрат шүршүт жоңгарың да, сонда да мукалмаган рух жигери. Ак пен кызыл салды улан сайрандарын, көрдү казак кылыч экин ойрандарын, тары да жер бетине шашылдык кой. Бетке устарым таска согуп маңдайларым. Калык жауы атанып Али ханым, Ахметим Миржакып пен Мухаммед жаным, тарих куа азаптын вагонунда сакенме кылып раусап кыйнаганын. Умуткан жок кайры тарых жер токсанды, сол таңда адилдикти эл тосканды, компартия дүлөгүш дауылынан кайратым лезет гүлүм жер жастанды. Музунда жел токсандын болгон алау, Ерболу мен Сабирам маздап турау, тәуелсіздік туу боп желбірейді, қазағымды паш етіп әлемге мынау. Сол туды нығыстаңдар, ей жастарым, сенемін бұдан жарқын атар таңым, рухына бас ейік ерлерімнің тәуелсіздік таңышын қиған жанын деген өлеңім. Ай, рахмет. Мынау енді рухқа айналған өлең екен, расында тарихты қамтыған, бүгін біздің тұлғаларымызды, батырларымызды қамтып кеткен екенсіз, жақсы өлең екен. Енді мынау өлең бар, әңгімеңіз бар, романыңыз бар, біраз қалам тербедіңіз. Кейіннен әдебиетке кештеу келсеңіз де, олжасыз емес екенсіз. Алдыңызға кітаптар қарап отырсыз. Сондықтан мына бүгінгі Жетісу телеарнасының көрермендеріне мына кітаптарыңызды таныстыра кетсеңіз, әрқайсысын жеке жеке, бұл не туралы, қандай тақырыптарды қаузадыңыз деген сияқты әңгімемен. Жақсы, өте жақсы. Мен енді көркем әдебиетке сол жаңағы ол кезде әлі журналистер одағына мүшелікке өткенде жоқ едім. Облыстық ардагерлер кеңесі мен облыстық журналистер одағы бірігіп жер бетіне бейбітшілік деген конкурс өткізген еді. Сонда менің алғаш тұңғыш жазған боранды деген әңгімем журналистердің арасында баспа екенін жеңіп алды. Білмеймін, мен адал берді ме әлі жаңа құрылышыға көрсеткен құрметтеріме, енді оны ол жағын мен айта алмаймын. Бірақ сол бастамасы болды. Сонан әңгіме жазуға кірістім, ептеп. Сонан тұңғыш мына кітабым 2005 жылы мына мәңгілік күрес деген менің кітабым, осы тұңғыш менің осы еңбегім осы болады. Бұл құрылыс жаңағы
КПД да жумуш жасаган, ПМКда жумуш жасаган курултайдагы курулуштардын өмүрү. Одан кийин замандаштарыңыз бирге жүргөн азаматтардын өмүрү тууралуу. Өмүр тууралуу өзүмдүн көргөнүм бар. Бирге эмгек эткен эмгектештерим. Одан кийин ананын ак таңы деген мына Каратал ауданынын Сарбулак ауылындагы 10 бала өсүрүп тарбиялап өсүргөн Смайловдор әулетинин Мәкен апайдың өмір жолы, әулеті туралы кітабым шықты. Ол мына жерде әкегем жоқ. Одан осы өмір бақи прокуратура саласында жұмыс жасаған Әбдіғажым Рысдәулетов атты марқұмын 3 жыл болды қайтыс болып кетті. Соның кітабын шығардым сол туралы. Осы аудан прокурор деп атады екен. Одан кейін 2014 жылы енді бұл кітап Аңсар Мұхзаханов мына ненің облыстың басшысы болып тұрған кезде сол кісінің облыса демеушілігімен дейсіз ғой. Демеушілігімен мынау Кисілде бандасының күйреуі. Мұның өзі шығу тарихы. Детектив қой мынауыңыз, иә, детектив. Мұның шығу тарихы. Кемел Тоқаевпен детективті Қараталда сіз ара жалғастырған екенсіз ғой, Тоқаевтың ізін. Сол қасиетті Қаратал жеріне барғанда Кисілев деген бір банды шықты, басшысы Кисілев деген. Оның өзінің әгі жаргонмен айтатыны ата Кисіл екен. Сол бір жыл бойы ауданда қылмыс жасап, үйді тонады, әйелдерді зорлады, мекемелерді тонады, сонда әрең дегенде ұстап, соны жаңағы Құдай қосқан қосағым Егінбайба Биғайша соны қарады. Сол қарағанда мен айттым, біз қазақ детективінің атасы Кемел Тоқаев ағамыздың жерінде жүрміз. Мен сол кісінің жолымен детектив жазуға талаптанып көрем, үкімінің бір көшірмесін маған алып қал деп. Содан соны негізге алып, сол міне Кисілде бандасының күйреуі деп осы шығардым. Енді оқырмандар жақсы бағасын беріп жатыр. Одан кейін отбасылық кітап екен ғой. Сіздің ана негізгі сюжетін әйеліңіздің жасаған жұмысынан алған екенсіз үкімнен. Ол кісінің дөдесі бар екен енді. Сізге сюжет берген. Үкім бойынша ол солардың аты жөндерін кішкене өзгертті. Және оны ол детектив болғаннан кейін, көркем әдебиет болғаннан кейін ол деректі нәрсе емес. Оны соның өзінің қиялында қосып, соның тағы жетілдіріп, оның тек ана желісі ғана бар. Түсініп отырмын, қалжыңдап отырмын. Содан міне осы биылғы, былтырғы өткен 90 айында жаңа жылға маған сюрприз дейді ғой орыстар. Маған қуантып баспасөз, Тоғанай деген Алматыдағы баспахана соған шығарып берді. Тез уақыт аралығында. Бұл соғыстан соңғы ұрпақпыз деген роман трилогия. Енді оқырмандарға барып жатыр. Оқырмандар енді оқып жатыр, бағасын беріп жатыр. Бұл таза өзіңіздің өміріңізді шығардыңыз ба? Жоғалды, бұл да көркем бе? Мемуар сияқты ма? Бұл трилогия 3 бөлімнен тұрады. Біріншісі бұрынғы бір повестім Әкем болса ғой шіркін деген өзімнің өмір баяндық соғыстан кейінгі ұрпақтардың, енді мен өмір өзімнің ғана емес, бұл жанұялық емес, тегі жалпы сол кездегі жағдайды суреттейді. Бүкіл қоғамдық сол кездегі басынан өткен дәуірді сөйлеп тұрсыз ғой, дәуірді сөйлеп тұрсыз. Екінші бөлімі, екінші кітабы ол «Сүйем сені өмір» деген, өмірдегі қайыршылықтар, сол көрген соларды жинақтап солай деп аталады. Үшіншісі «Үкілі үмітімін үзілмейді» деген. Ол енді көбінесе саясатқа, қазіргі жағдайға, елдің халықтың жағдай күйі туралы, мемлекетіміздің ұстап отырған саясаты туралы сол үш кітаптан тұратын трилогия роман.
Ya jaksa eken. Jaña özüñiz aytıp baldıñız sayasat dep çet jağasın. Ana 3-cü bölüm jazganda sayasat da bar içinde dep. Endi siz özüñiz de sayasatta uzaq waqt jumış jasadıñız. Karatal awdandık Nur Otan partiyasının filialın baskardıñız awdanda. Jalpı Nur Otanda jumış dep jürgen kezleriñiz qalay dep sipattar ediñiz? Halkpen jumış dediñiz, halktık partiya dep Nur Otan. İyi. Ol kezde men baskırğan kezdegi atı Otan bolatın. Елдин муңун муңдап жоогун жоктайтын, халыктын күйүн ойлойтун жана болошогунан үлкөн үмүт күтөтүн партия эди. Отан партиясын басарган 7 жылдын ичинде мамлекеттик тилибизди сүйүүгө, адалдыкка, эңбеккорлукка, ата-бабалардын жолун ар карай дурус дамытууга жүрүүгө багытталган Patriotos dedi köp atkardık. Salavatlık ömür sürüge baylanıstı. Her türlü jarıstar ötküzdük. Özünüzde sportpen çuldandığınız var idi mi ömürde? Ömürde indi men bala kezden sportpen aynalısıp jürgen jamın. Gir sportmen aynalıstım. Ştangı götürdüm. Keynin eskirde bokspen aynalıstım. Solardın bärin. Oğlunun bärin özümden avruğa her türlü küzüyoruz. Can küzüyorsuna karşı karşılığını kötüretin immuniteti traktatıp kötüretin jaksı nersi. Jäne bu şarmaşılık adamlar için sporttun birer köp. Solumen aynalısıp jürgende özüme neşe türlü tıñ oy kelet. Jaksı söylemder kelet. 70'ke jakındap kaldım. Bırak künde tañerten jügürü kısayında 5-6 şakırmın şangımen jügürü. Gir götürü, jer laysaң başıq bolgon kündörü üydö trenajörün degen jaña özümün sport kuralım bar, son men 5-6 şakırım jürüp gir götürüp. Ama endi sizdin endi ağ urpaq retinde bir jağa jastarga aytıp atkan aklıñız goy. Al endi o jastar jönünde bugünkü siz endi jas boldıñız kezinde komsomol boldıñız. Ya jañağı türlü Oy kıyaldarga şomdunuz, arman kurdunuz deyiniz jas kezde. Kadirgi jastarga kalay, köñüñiz tola mı? Bugünkü jastar kanday, ağ urpaktın jolun jalgastırıp kele jatır mı? Degen sorak koygum keldi. Biz öyle soğustan keyingi joqşılıktı, tarşılıktı, äkesizdiktin ruhani küzölüşün köp tartıp, sonday ağır jağdayda mına bastan ötküzdüm. Endi kadirgi, bırak endi bizde Сол кездеги сол кыйындык шыныктырып, ширыктырып, жаныктырып өстүрдү. Кыйындык менен күрөшүүгө үйрөттү. Эмгек дегенин өзү үлкен тәрбие мектеби кой. Жастайымыздан эмгекке араластык, шөп шаптык, курай ордук, тезек тездик деген сыякты. Сонун баарын бизге мисалы өмүрүбүзгө пайдалы жагын көрсөттү. Ал бүгүнкү жаштар калай бүгүнкү жаштар? Жаштарыбыздын мине Қазіргі жастардың жақсы жағы да бар, кемшіліктері де бар. Жақсы жағына айтатын болсақ, бұл жастардың білімге, жаңалыққа құштарлығы. Мына техниканы, компьютерді үйреніп, одан кейін болашақ немесе басқа бір бағдарлама бойынша шетелдерге барып, терең білім алып, соны игеріп, жақсы маман болып келуі. Ama onun o şekilde yokmuş koray bizim memleketimiz solarga algan bilimin algan elimin koldan oga mırsat bilmiyor otur. Ötkünü onday mamantlar boyunca cevabı bizde öndürüş yok. Zavod fabrika yok bayağı dağday. Sol hekim kara başlılar vücuttun ülkün milyondan karşı alıp Мине мына осы завод пайдаланууга бергенде мемлекетке мынанча жылына мынанча доллар, 1000 доллар, миллиондаган доллар киргизет деп сол алалатып, жалалатып, кернейлетип, санайлатып мына телевидение чакырып сону лентасын кыйгызып премьер-министр немесе президенттин өзүн сол артынча Ak boldu, kök boldu, odan barıp jok boldu dep, sol jogalıp ketet. Eş kandaydı öndürüsü ornu, jumış jasap turgan jok, bir jarı gana bolmasa.
Ал эми сол жаштардын башка шетелдерге кетип калып жатканы мына эң өкүнүчтүүсү сол. Бул башка элдин экономикасын көтөрүп, солардын кылымын, техниканы дамытат, биздики өзү сол туралаган күйүнчө туралап тур. Әрине, ауызды шөппен сүртүүгө болмайт, бир жер өндүрүштөр жумуш жасап турган менен ол шикизат түрүндө шетелге чыгарып, ол да тагы да шетелдин экономикасына кызмет этип жатат. Энди онда кемчиликтер бар экен, бар. Ал энди мына латын алфавитине көчүү жөнүндө жумуштар жүрүп жатат өзүл көзүн. Көчөдө, дүкөндөрдүн, башка имараттардын алдын жазып жатат азыр. Алатынча. Әлі алфавиті де дұрыс бекітілген жоқ, әліпбиде. Мына ағұрпақтың өкілдері көбінесе бұрын кредитсамыз өзі дұрыс еді деп жатыр. Сіз енді ағұрпақтың өкілісіз ғой. Қалай қарайсыз мына латын алфавитіне көшу жөнінде? Бұл латын алфавитіне көшу өте дұрыс қадам. Олай дейтініміз, біз өзі қазақ ұлты сол түркі тілдес ұлттардың бір бұтағымыз ғой. Сол латын әрпіне көшу арқылы біз өзіміздің түркі тілдес ұлттармен жақындасамыз, әдебиет, мәдениетіміз жақындасады. Әлем елдерінің тең жартысындай тек латын тілінде пайдаланады. Ғылым мен техниканың тілі, мына ғарыштың тілі, одан кейін көбінесе медицинаның тілі бәрі латын тілінде. Сол латын тіліне көшу арқылы біз әлемдік кеңістікке енеміз, алға жылжымыз. Екінші бір қыры, мына елімізде қанша 130-дай ұлыстар бар дейміз, этнос өкілдері бар дейміз. Солардың бәрі арасында арпа ішіндегі бір бидай, бір басқа ұлттың өкілдері қазақша сөйлесе, соны ғана мақтан тұтамыз, өзі саусақпен санарлықтай ғана. Сол басқалары мысалы көпшілігі емес, бәрі сәлеметсіз бе деген сөзді арланады деп айтуға арланады. Сондықтан осы латын қарпіне, әліпбиіне көшу арқылы біз осы басқа ұлт өкілдерін, тіпті өзіміздің қазақ азаматтарын, қазақ өз тілін менсінбейтін, соларды біз қазақшаға бейімдеп, қазақтың жерін басып, дәмін татып, өсіп-өніп отырған басқа ұлт өкілдерін қазақты сыйлатуға, осы біздің елімізді сыйлатуға біз соны пайдалана қоюымыз керек. Осындай мүмкіндікті. Жақсы. Ал енді ғабеке, өзің сұхбатымызда аяқталып қалған екен. Сіз енді өмірдің ашысын көрдіңіз. Жас 70-тен асты деп жатырсыз. Кеудеңізде медальдар жарқырап тұр сіздің еңбегіңіз ретінде ұзақ жылғы. Мынау жастарға бір батаңызды беріп жіберсеңіз. Құдайым оң қаласын, еш жамандық болмасын. Қазағыма қасірет тілеген дұшпан оңбасын. Ұлан байтақ жеріміз тілім деніп тоз басын. Жастарыма сана бер, арақ ішіп аз басын, есірткі шегіп есіріп, сары жапырақтай солмасын. Басшыларға ынсап бер, халықты теспей сормасын, әкімдерім әділ боп, әлсіздерді қорғасын. Жеке басқамын күйттемей, елін де бір ойласын. Келіндерім кесір боп, кесеп атқа бармасын, ата-анаға қамқоршы, үлкендерді сыйласын. Ер азамат жалтақсыз, ұрпақтың қамын ойласын, етек қуып, қарт ойнап, шаңырақ шырқын бұзбасын. Қариялар қаймықпай, шындықты айтсын, бұқпасын, әкім қара басшыны жөнге салсын, ықпасын. Парламентте депутат, бизнесін ойлап қалғымай, халқының жайын ойласын, тілімденген тілімді, жырымданған дінімді, келімсекке кемсітпей, көтерудің тапсын айласын. Дәрей асырып жетімін, тентіретіп жесірін, жаялық қылмай бөтенге, намысты бір сат ойласын. Зиялы қауым өкілі, руға жүзге бөлініп, елгіртікі салмасын, атақ қуып бәсеке, жамандыққа бармасын. Осы батам қабыл боп, қазақтың даңқы шарласын, тәуелсіздік баян боп, көгімде көкту жайнесін. Әумин. Әумин, рахмет. Мына осы бүгінгі тамаша батаңызбен сұхбатымызды аяқтаймыз. Келгеніңізге үлкен рахмет. Ой пікіріңізді бөліскеніңізге рахмет. Амандықта, жақсылықта үнемі жолға берейік. Әмин. Жүзге жетіп, үлкен қария болыңыз, бәйтеректі. Әмин, әмин, рахмет. Құрметті көрермен, бүгін бізбен бірге болған Қазақстан журналистер одағының мүшесі, Қаратал ауданының құрметті азаматы, қаламгер Абдул Сәбит Үсіпов. Өмірдің осындай тамаша сәтінде аман есен жүздесейік теледидар бетінде. Ұлтымыз рухты, рухымыз
Мықты болсын ағайын. Әмин.